Наурыздың бірінен бастап шымкенттік полицейлер велосипедке қайта мінді. Саябақтар мен гүлзарларды бақылайтын бұл тәртіп сақшылары тәулік бойы жұмыс істейді. Демеушілер есебінен әкелінген жаңа көлік түрі әлемдік стандартқа сай. Қарағанды облысында 120 мыңға жуық адам қан айналым жүйесінің дертіне шалдыққан. Сол себептен ең алғашқы ситуациялық орталық Кеңшілер шаһарында ашылды. Қызылорда облысындағы прокурорлар арнайы жүргізген тексеру барысында Қармақшы ауданында 35 қарияның тыл ардагері мәртебесін ала алмай келе жатқанын анықтаған. Арнайы жүргізген шара барысында мәселе шешімін тапқан. Ақтөбеде мүмкіндігі шектеулі жандар шахмат дойбымен 9 құмалақтан сынға түсіп жатыр. Облыстық турнирге 30-ға жуық адам қатысты. Наурыздың бірінен бастап шымкенттік полицейлер велосипедке қайта мінді. Саябақтар мен гүлзарларды бақылайтын бұл тәртіп сақшылары тәулік бойы жұмыс істейді. Демеушілер есебінен әкелінген жаңа көлік түрі әлемдік стандартқа сай. Велосипед тепкен полицейлердің қоғамдық тәртіпті бақылауға көшкеніне биыл 2-ші маусым. Инспекторлар былтырғы тәжірибелеріне сүйене отырып, велосипедтердің құқық бұзушылық жасаған жаяу жүргіншілерді ұстау жұмысын тездететінін айтады. 5 орында белгіленген велопатруль учаскелері бар. Бізде осындай қазір 10 велосипед болып отыр. Біздің қызметкерлермен велопатрульдер жүргізілуде. Мынау сараптама көрсеткендей, қазір осы велопатруль жерлердегі қылмыстар, әкімшілік бұзушылықтар кемеуге әсерін тигізіп отыр. Құқық қорғаушылар енді саябақтардың бір басынан екінші басына жүгірудің қажеті жоғын айтып, ризалығын білдіреді. Қала тұрғындары да былтыр енгізілген бұл өзгерісті мемлекеттің полицейлерге деген қамқорлығы деп біліп, бір ауыздан құптап отыр. Бір жағынан не ғой, милиция сонда бері көреді, бұрыннан бері көреді. Қазір енді не айтамыз, жақсы рахмет осы үкімет осыны жасап жүргені, осыларға көңіл бөліп жүргендер рахмет. Дамыған елдердің тәжірибесіне сай, былтыр қалалық әкімшілік атаулы жүйені пилоттық жоба ретінде енгізіп еді. Бүгінде алғашқы көрсеткіштерге қол жеткізіп үлгерді. Ал жергілікті полиция басшылығы алдағы уақытта велосипед саны көбейетінін айтады. Қарағанды облысында 120 мыңға жуық адам қан айналым жүйесінің дертіне шалдыққан. Сол себептен ең алғашқы ситуациялық орталық Кеңшілер шаһарында ашылды. Жаңадан ашылған орталық облыс бойынша жүрек ауруларымен тіркелген науқастардың жағдайын бақылауға мүмкіндік береді. Өз кезегінде бұл адам капиталын жақсартуға жол бастап, жүрек қан тамырлары ауруларынан көз жұму көрсеткішін азайтуға септік етпек. Мұнда ақ халаттылардың біліктілігін арттыруға да жағдай жасалған. Бүгінгі таңда аймағымызда ишемиялық жүрек ауруларымен тіркелгендер саны 39 мыңға жуықтаған. Орталықтың бас маманы Назира Базарованың айтуынша, жыл сайын аталмыш көрсеткіш төмендегенімен адам шығыны бойынша республикада әлі де болса көш бастап келеміз. Бес жылда аймағымызда адам өлімі көрсеткішін төмендеп келе жатқандығын байқауға болады. Алайда Қарағанды облысының аумағы үлкен болғандықтан адам шығыны көрсеткіші жоғары. Себебі біздің тұрғындарымыздың басым бөлігі қариялар. Біз де өз кезегінде дерттен қолымыздан келгенше күресіп бағамыз. Электрокардиограф қондырғылары облыстық кардиологиялық орталық бюджетінен бөлінген 8 миллион теңгеге сатылып алынды. Бұл қондырғының 15 данасы аймақ бойынша негізгі емханаларға таратылған. Аталмыш кардиограф аппараты отандық өнім. Айта кетерлігі, Кеншілер қаласы алғашқылардың бірі болып, елімізде жасалған емдеу жабдықтарын орнатуды қолға алып отыр. Центре будет проводиться в основном аналитическая работа. Ситуациялық орталық қаламызбен қатар барлық облыс тұрғындарына қызмет көрсететін болады. Жаңа қондырғының арқасында жүрек қан тамырлары дерттерін емдеуде жақсы нәтижелерге қол жеткіземіз деп үміттенеміз. Кардиограф қондырғысын айтып кетер ерекшелігі жады шексіз. Ол барлық ақпаратты ғаламторда сақтайды. Орталықтың ашылу салтанатында аймақ басшысы да болды. Білім саласындағы бағдарламалар сынды олқылықтар кездеспей ме деген сұрақ облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков те туындады. Внедряли на разработках наших карагандинских айтишников, назвали ее, по-моему, Білім. Появляется другая, через министерство заходит этот күнделік, да? И теперь они приезжают, говорят, а теперь вы внедряете күнделік. Не интегрируется с этой. Мы, получается, в таком раздвоенной ситуации. Жалпы Қарағанды облысы бойынша арнайы дәрігерлердің жетіспеушілігі бүгінгі күні басты мәселелердің бірі болуда. Аталмыш орталық мамандардың біліктілігін арттырып, сапалы қызметке қол жеткізуге мүмкіндік береді, дейді ақ халаттылар.
Қызылорда облысындағы прокурорлар арнайы жүргізген тексеру барысында Қармақшы ауданында 35 қарияның тыл ардагері мәртебесін ала алмай келе жатқанын анықтаған. Арнайы жүргізген шара барысында мәселе шешімін тапқан. Тайымбет Көмекбаев атын емденген нөмір 250 мектеп-лицейдің бір бұрышынан орын тепкен мына орталық енді ғана өзіне лайықты жабдықтар мен кабинеттерге қол жеткізіп отыр. Бұған дейін табаны күректей 13 жыл бойына барлық бала бір кабинетке қасқырдан тығылған 7 лақтай сығылысып орналасқан. Енді денсаулығында кілтипаны бар 50 баланы 5 маман қоғамға бейімдеп жұмыс істесе, оларға тиесілі 5 кабинет бар. Бұл мекемені ары қарай көбейтуге, кабинет штаттарды көбейтуге жұмыстар жасап жатырмыз. Енді бізге биыл оқу жылы мамыр айында жабдықтар келеді, ойыншықтар, тренажерлар, балаларға арналған, жаңа көргендеріңіз ол үлкендерге арналған. Енді балаларға тренажерлар, компьютерлер, ойындар, дидактикалық ойындар келеді. Ал зұлмат жылдарда әкесі оқ пен оттың ортасында ел қорғауға аттанса, анасы тылда еңбек етіп, өздері бесіктен белі шықпай жатып, олардың соңынан ере жүріп жұмыс істеген бүгінгі қариялар тыл ардагері деген статусқа қолдары жетпей сенделген. Қолдарына өтінішін ұстап, талайдың табалдырғын тоздырып, табанынан таусылған 35 қарияның өтініші аудан прокурорының араласуымен ғана шешімін тауып отыр. Мәселе айына берілер қаражат емес, еткен еңбектің еленгені дейді олар. Соғысты көрдік, қиындығын көрдік, анамыздың етегінен ұстап жүріп, егістің басына бардық, масағын тергізетін тұғын, отақ отат тұратын тұғын, өгіздің үстіне мінгізіп, әйелдерді мінгізе алмайды ғой үлкен кісілерді, сосын бізді мінгізіп, соны айналдыратын тұғын. Ауданда бұл олқылықтардан бөлек айласын асырған есепшілерде көлденең қаржыны қалтаға тоғытудан есе жібермепті. Аудандық білім бөлімінің 3/1 есепшісі мемлекеттің 8 миллион теңгедей қаражатын жымқырған. Ұзақ зерттеудің нәтижесінде кінәлілер жазасын тартып, мемлекет қаржысы өндірілді. Тергеу нәтижесімен сотқа жолданып, тиісті жазаларын алды. Шартты түрде 3 жылдан 5 жылға дейін мерзімге алды. Ұйымдастырушы 5 жыл, аналар 3 жыл алды. Қаптаған заң бұзушылықтар жаға ұстатып, тұтас қоғамға кір келтірген құмалаққа айналғанда, ақырға тартсаң, тақырға қашатын халқымай деп кейісің. Адал еңбектің абырой сыйлары анық, ал бөгде ойдың жетегінде кеткеннің ақыры осылай болады. Ақтөбеде мүмкіндігі шектеулі жандар шахмат дойбымен 9 құмалақтан сынға түсіп жатыр. Облыстық турнирге 30-ға жуық адам қатысты. Ол өмірге құштар жан, мүмкіндігі шектеулі болса да Амангелді Ешімов дойбыдан республика чемпионы. Өмірдегі барлық қиындықты төзіммен, сабырмен жеңуге тырысып келеді. Бірінші топтағы мүгедек спортты сүйеді. Шахмат дойбы ойнаудың шебері. Жүгіруді ұнататын Амангелді енді жеңіл атлетикадан да бағын сынап көрмек. Ақтөбе медициналық колледжі базасындағы кәсіби массаж орталығында оқып жүр. Диплом алып, жұмысқа орналассам деп армандайды. Жалпы шашке өзімнің бала кезімнен жақсы қызығушылығым бар да, со жалпы республикада 2010-нан бастап қатысып жүрмін. Өзім қазір студентпін да, Ақтөбе медколледжі массажист мамандығына оқып жатырмын. Бірақ Ақтөбенің атынан бұл намысын қорғаймын, иә. Әрине ойлану керек, ойдың ойнығы, мына жалпы айтқанда. Былтырда өзім шашкадан жеңіл атлетикада қатыстым, осы Ақтөбенің атынан Шымкентте 2-ші орын алып келдім. Жалпы Ақтөбеде спортшыны жақсы қолдап отырдым, мүгедектерге ризамын. Амангелді өзін арманына қол жеткен бақытты адам санайды. Өйткені қош жанары көрмесе де отбасын құрып жар сүйіп отыр. Жолдасы Алма екеуінің отасқандарына 3 жыл. Дипломы бар педагог жұмысын тастап тәулік бойы жұбайының қасында. Жетектеп оқуын апарады, спорт клубы мен жарыстарында қасында жүреді. Жеңіл атлетикамен айналысып дойбы ойнауына да ықпал етіп келеді. Пәтер жалдап тұрып жатқан отбасының арманы мұқтаждық көрмеу. Бұйырса болашағымда енді жақсы маман өзімнің есім болып, ары қарай енді спортта да қалдырмаймын. Жарысқа қатысушылардың ішінде есту, көру мүмкіндігі бұзылған, арбаға таңылған, сал ауруына шалдыққан азаматтар бар. Ең жас ойыншы 11 жаста, ал ең ересегі 70-тегі қария. Барлығы да облыста бұқаралық спорттың дамуына үлесін қосып жүр. Мүмкіндігі шектеулі болса да спортта мықты дейді жарыстың төрешілері. Қазір осы жарыста бұлар әрқайсысы 20 минут ойнап жатыр. Бір пары ойынды аяқтау үшін екеуіне 40 минут уақыт беріледі. Сол 40 минуттың ішінде бұлар ойынды аяқтап болуға тиіс. Аяқ қолының кемістігіне байланысты бір топта болады. Сосын көру қабілеттері нашарлар, олар бір топта ойнайды. Сосын жаңағы естімейтін құлағы
қабылдамайтын олар топ ол бөлек болады олардан. Сол бойынша бұл облыста да, сол республикада өзінің топтары анықталып сол бойынша ойнайды. Шахмат, дойбы мен тоғызқұмалақтан ел чемпионаты 12-21 наурыз аралығында Астанада өтеді. Ойлау қабілетін арттыратын жарыстың мақсаты мүгедектер арқылы ойынды жастарға үлгі ету. Дәстүрлі жарыстың өтуіне облыстық мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт клубы мұрындық болды. Клуб директоры Наталья Сокольскаяның айтуынша, мүгедектерге арналған мамандандырылған спорт мектебі Нұрақтөбе ауданында ашылуы тиіс. Ол үшін 2 гектар жер бөлінген. Құрылыс жұмыстары жазда басталуы мүмкін.